Сіздің аяқтарыңыздағы тамырлар енді ешқашан бұрынғыдай болмайды деп сізге айтқан болуы мүмкін. Мүмкін дәл осылай емес, жұмсақтау жеткізген шығар. Бірақ мағынасы бір болды. Үйреніңіз, арнайы шұлық киіңіз, аяқтарыңызды жоғары көтеріп дем алыңыз, және ерекше өзгеріс күтпеңіз. Ал егер сізге бәрі толық айтылмаса ше, егер дәл қазір сіздің ағзаңыздың ішінде осы процесті кері бағытқа бұралатын механизм бар болса, бірақ оны ешкім іске қоспаған болса ше. Менің атым Алмас Нұрғалиев. Мен сізге тамырлардың жағдайына әсер ететін 3 қозғалысты көрсетпес бұрын, сіз бір маңызды нәрсені түсінуіміз керек. Осыны түсінбейінше, кез келген жаттығу жай ғана қозғалыс болып қалады. Ал түсінсеңіз, ол сіз күн сайын саналы түрде қолданатын құралға айналады. Сіз нақты не істеп жатқаныңызды және оның ағза ішінде қалай жұмыс істейтінін түсінетін боласыз. Аяқтағы әрбір тамырдың ішінде өте кішкентай қақпақшалар бар. Оларды бір бағытта ғана ашылатын есіктер деп елестетіңіз. Олар қанды тек жоғары, жүрекке қарай өткізеді. Қан бөлік-бөлік болып көтеріледі. Қақпақша ашылады, қанды өткізеді, сосын жабылады. Келесі бөлік тағы жоғары өтеді. Бұл өте дәл жұмыс істейтін жүйе. Ол тартылыс күшіне қарсы жұмыс істейді. Әр секунд сайын, күн сайын, жылдар бойы. Бірақ бір сәтте бұл жүйе әлсірей бастайды. Қан төменгі бөліктерде жиналады. Тамыр ішіндегі қысым артады. Тамыр қабырғасы біртіндеп созылады. Қабырға созылған сайын қақпақшалар толық жабылмайды. Ал қақпақша толық жабылмаса, қан қайта төмен қарай ағады. Қысым тағы өседі. Созылу күшейеді. Бұл тұйық шеңбер. Сондықтан бұл жағдай өздігінен жақсармайды. Ол әрқашан бір бағытта жүреді. Біртіндеп күшейеді. Бұл ағзаның әлсіздігінен емес. Бұл тартылыс күшінің тәулік бойы әсер етуінен. Ал оған қарсы тұратын механизм көп адамдарда 55 жасқа қарай әлсіреп қалады. Міне дәл осы жерде ең маңызды нәрсе басталады. Себебі қатпақшалар бұл жүйенің тек жартысы ғана. Екінші бөлігі бар. Ол әлде қайда күшті. Және оны жаттықтыруға болады. Бірақ көпшілік бұл туралы білмейді. Сіздің балтырыңыздың ішінде кардиологтар екінші жүрек деп атайтын механизм бар. Бұл жай теңеу емес. Ол шынымен қанды жоғары айдайды. Тіпті кей жағдайда қақпақшалардың жұмысына түсетін жүктемені азайта алады. Бірақ мәселе мынада. Көп адамдарда дәл қазір бұл екінші жүрек жұмыс істемей тұр. Ол бұзылған жоқ. Ол жоғалып кеткен жоқ. Ол жай ғана іске қосылмай тұр. Мен айтып беретін 3 жаттығу, бұл жай дене шынықтыру емес. Бұл осы механизмді іске қосатын нақты сигнал. Бірақ алдымен оның қалай жұмыс істейтінін түсіну керек. Әйтпесе сіз тек аяқтарыңызды қозғалтып қоясыз. Ал түсінсеңіз, әрбір қозғалыстың қанды дұрыс бағытта итеріп жатқанын білесіз. Көп адам насос дегенде механикалық құрылғыны елестетеді. Бірақ табиғат бұл қызметті бұлшықеттер арқылы жасаған және оны дәл ең қажет жерге орналастырған. Балтыр аймағына. Терең тамырлар бұлшықеттердің жанында емес, олардың арасынан өтеді. Екі күшті бұлшықет қабатының ішінде орналасқан. Сыртқы балтыр бұлшықеті және ішкі қабаттағы бұлшықет. Бұлшықеттер жиырылған кезде олар тамырларды қысады. Қолмен резеңке алмұртты қысқандай, қан жоғары қарай итеріледі. Қақпақшалар кері ағуына жол бермейді. Бұлшықет босаңсығанда тамыр қайта ашылады және төменнен жаңа қан тартылады. Келесі жиырылу, тағы бір итеру. Бұл қосымша механизм емес. Бұл аяқтан жүрекке қанның қайтуының негізгі жолы. Жүрек қанға серпін береді. Артериялар оны төмен жеткізеді. Ал жоғары көтеретін дәл осы балтыр бұлшықеттері. Егер бұл механизм жұмыс істемесе, жүрек жалғыз өзі бұл жұмысты толық атқара алмайды. Ол физикалық тұрғыдан қанны төменнен жоғары толық көтере алмайды. Енді маңызды сұрақ. Неге бұл жағдай көбінесе 45 пен 50 жастан кейін байқалады? Қақпақшалар әлсірейді. Бірақ бұл себеп емес, бұл салдар. Негізгі себеп бұлшықет насосының әлсіреуі. Бұлшықет жоғалып кеткен жоқ, бірақ ол бұрынғыдай жұмыс істемейді. Күнделікті өміріңізді елестетіңіз. Сіз көп уақыт отырасыз. Көлікте, үстелде, теледидар алдында. Кейде ұзақ уақыт тік тұрасыз. Бірақ сол кезде балтыр бұлшықеті не істейді? Ештеңе істемейді. Ол белсенді емес. Тамырлар қысылмайды. Қан қозғалысы баяулайды.
Qaqpaqşalar önömі қысым астында қалады. Күн сайын, жыл сайын. Bir күні олар бұл жүктемеге шыдамайды. Ең маңыздысы мынаны түсіну. Бұл тек тамыр мәселесі емес. Бұл қозғалыстың жетіспеуі. Тамырлар тек соның салдарын көрсетеді. Сіз түрлі құралдарды қолданасыз. Бірақ олар тек сыртқы әсер. Негізгі себеп өзгермейді. Сыртқы құралдар терең тамырды қыса алмайды. Арнайы шұлық көмектеседі. Ол қолдау береді. Бірақ ол бұлшықеттің орнын баса алмайды. Негізгі қозғалтқыш сіздің бұлшықетіңіз. Енді өзіңізге сұрақ қойыңыз. Егер бұлшықет насосы негізгі рөл атқарса, оны қайта іске қосуға бола ма? Жауап болады. Және сіз ойлағаннан да тез. Ішкі бұлшықет бірнеше күн ішінде белсендірек жұмыс істей бастайды. Қан жақсырақ қозғалады. Қысым біртіндеп азаяды. Ал қазір мен бірінші жаттығуды түсіндіремін. Ол дәл осы механизмді іске қосуға бағытталған. Бұл қозғалыс өте қарапайым. Сіз оны кез келген жерде жасай аласыз. Ас үйде тұрғанда, керезе алдында, кезекте тұрғанда. Бірақ дәл осы қарапайым қозғалыс кезінде балтырдың ішінде ешбір дәрі жасай алмайтын процесс жүреді. Бірінші жаттығу аяқтың ұшына көтерілу. Бұл өте қарапайым естіледі. Тіпті сіз мұның не пайдасы бар деп ойлауыңыз мүмкін. Дәл осы жерде көп адам қателеседі. Себебі олар күрделі нәрсе күтеді. Ал шын мәнінде ең тиімді әсер беретін осы қарапайым қозғалыс. Тік тұрыңыз, аяқтарыңызды иық деңгейінде қойыңыз. Енді асықпай, аяқтың ұшына көтеріле бастаңыз. Кенет емес, баяу. Балтыр бұлшықетінің қалай тартылып жатқанын сезіңіз. Ең жоғары нүктеде 2 секунд тоқтаңыз. Сосын дәл солай баяу төмен түсіңіз. Өкшелеріңіз еденге тиісін және қайтадан жоғары көтерілуге кірісіңіз. Осы кезде ағзаңыздың ішінде не болып жатыр? Сіз аяқтың ұшына көтерілген кезде балтыр бұлшықеті жиырылады. Ол терең орналасқан тамырларды қысады. Қан жоғары қарай итеріледі. Қақпақшалар оны кері жібермейді. Сіз төмен түскен кезде бұлшықет босаңсиды. Тамыр қайта ашылады, және төменгі бөліктен жаңа қан ішке тартылады. Әрбір көтерілу бұл насос жұмысының бір толық циклі. Жоғары қысу, төмен толтыру. Бұл жай ғана гимнастика емес, бұл қанды жоғары айдаудың табиғи механизмі. Бірақ бұл жаттығудың әсері толық болу үшін 3 маңызды шарт бар. Бірінші, жылдамдық. Қозғалыс баяу болуы керек. Шамамен 3 секундта жоғары көтерілу, 2 секунд ұстап тұру. 3 секундта төмен түсу. Неге бұл маңызды? Егер сіз тез көтерілсеңіз, бұлшықет күрт жиырылады, қан жоғары итеріледі, бірақ қақпақшалар үлгермей қалуы мүмкін. Соның салдарынан қанның бір бөлігі қайта төмен ағып кетеді. Ал баяу қозғалыс кезінде қысым біркелкі таралады. Қақпақшалар уақытында жабылады. Қан жоғары бағытта қалады. Екінші шарт амплитуда. Сіз мүмкіндігінше жоғары көтерілуіңіз керек. Жартылай емес, толық. Қаншалықты жоғары көтерілсеңіз, бұлшықет соншалықты толық жиырылады. Ал бұл тамырдың жақсырақ қысылуына және қанның тиімді қозғалуына әкеледі. Үшінші шарт тұрақтылық. 20 рет қайталаңыз. 3 тәсіл. Күніне 2 рет таңертең және кешке. Бұл бар болғаны 4 минут уақыт алады. Бірақ осы 4 минут ішінде сіз бұлшықет насосына 120 толық жұмыс циклін бересіз. 120 рет қан жоғары қарай қозғалады. Егер тірексіз тұру қиын болса, орындыққа немесе қабырғаға сүйеніңіз. Егер тізеңізде жайсыздық болса, толық төмен түспеңіз. Өзіңізге ыңғайлы деңгейде орындаңыз. Ең бастысы қозғалыстың болуы. Насос толық амплитудада болмаса да іске қосылады. Тіпті жартылай қозғалыстың өзі әсер береді. Маңыздысы оны тұрақты түрде іске қосу. Енді екінші жаттығуға көшейік. Мұнда принцип өзгереді. Егер бірінші жаттығу тік тұрған кезде насос жұмысын іске қосса, екінші жаттығу тамырларға демалыс береді, және сонымен қатар қан қозғалысын жалғастырады. Арқаңызбен жатыңыз, аяқтарыңызды жоғары көтеріңіз. Енді велосипед айдағандай қозғалыс жасаңыз. Баяу орындаңыз. Әр қозғалысты толық аяқтаңыз. Асықпаңыз. Бұл кезде не болады? Сіз жатқан кезде тартылыс күші сізге қарсы емес, керісінше көмектеседі. Қан төменгі бөліктерден жүрекке қарай жеңіл қозғалады. Тамырлардағы қысым азаяды.
Бірақ сіз жай ғана жатпайсыз. Сіз қозғалып жатырсыз. Бұлшықеттер кезекпен жиырылады және босаңсиды. Бұл қосымша әсер береді. Яғни екі механизм бір уақытта жұмыс істейді. Тартылыс күші және бұлшықет насосы. Бір толық айналымды шамамен 3-4 секундта жасаңыз. 2 минут жалғастырыңыз. Содан кейін 1 минут демалыс. Тағы 2 рет қайталаңыз. Бұл жаттығуды кешке, ұйықтар алдында орындаған дұрыс. Себебі күн бойы тамырларға жүктеме жиналады. Бұл жаттығу сол жүктемені азайтуға көмектеседі. Сіз тамырларды босатасыз, қысымды азайтасыз. Оларға түн ішінде қалпына келуге мүмкіндік бересіз. Енді үшінші жаттығу. Бұл сізді таңғалдыруы мүмкін. Себебі ол аяқпен емес тыныспен байланысты. Бұл диафрагмалық тыныс алу. Баяу терең тыныс алыңыз. Мұрын арқылы. Ішіңіз көтерілсін. Кеуде мүмкіндігінше қозғалыс жасамасын. 4-ке дейін санап дем алыңыз. 2 секунд ұстап тұрыңыз. Сосын 6 секундта баяу дем шығарыңыз. Бұл неге маңызды? Себебі диафрагма тек тыныс алуға қатысатын бұлшықет емес. Ол да насос сияқты жұмыс істейді. Сіз терең дем алған кезде ішкі қысым өзгереді. Бұл қанның жоғары қозғалуына көмектеседі. Яғни аяқтан жүрекке қарай қосымша тарту күші пайда болады. Ал көп адам қалай тыныс алады? Жылдам, беткей, кеуде арқылы. Мұндай тыныс кезінде диафрагма толық жұмыс істемейді. Ал бұл маңызды механизм іске қосылмай қалады. Жаттығу өте қарапайым. Жатыңыз немесе отырыңыз. Қолымызды ішіңізге қойыңыз. Дем алған кезде ішіңіз көтерілсін. Дем шығарғанда баяу түссін. 10 рет қайталау бір тәсіл. Күніне 3 рет жасаңыз. Таңертең, күндіз және кешке. Осы 3 жаттығу бірге жұмыс істегенде толық жүйе іске қосылады. Төменнен бұлшықет насосы, ортадан қозғалыс арқылы көмек, жоғарыдан тыныс арқылы тарту. Бұл 3 деңгей бір уақытта жұмыс істегенде қан айналымы айтарлықтай жақсарады. Бірақ маңызды бір нәрсені ұмытпау керек. Сіз барлық жаттығуды дұрыс орындасаңыз да, кейбір әдеттер олардың әсерін толық жоққа шығара алады. Ең жиі кездесетін әдеттердің бірі аяқты айқастырып отыру. Сіз бір аяқты екіншісінің үстіне қойған кезде маңызды тамырды қысып тастайсыз. Қанның жоғары қозғалуына кедергі жасайсыз. Қан төменгі бөліктерде жиналады, қысым артады. Егер сіз осылай ұзақ уақыт отырсаңыз, бұл жағдайды күшейтесіз. Шешімі қарапайым. 2 аяқ еденде тұрсын. Қатар орналассын. Келесі аяқ киім. Өте биік өкше балтыр бұлшықетінің толық жұмыс істеуіне мүмкіндік бермейді. Себебі бұлшықет қысқарған күйде тұрады. Ал тым тегіс табан да ыңғайсыз. Ең тиімдісі аз ғана көтеріңкі табан. Тағы бір маңызды нәрсе су. Егер сіз су аз ішсеңіз, қан қоюланады, қозғалысы баяулайды. Бұл тамырларға қосымша жүктеме береді. Күніне 6-дан 8 стақанға дейін таза су ішу маңызды. Ыстық су, монша, сауна немесе ұзақ уақыт күн астында болу. Бұлардың барлығы тамырларға тікелей әсер етеді. Жылу әсер еткен кезде тамыр қабырғасы босаңсиды, кеңейеді. Бұл табиғи реакция. Сау тамырлар бұл өзгерістен кейін қайта қалпына келе алады. Бірақ егер тамыр қабырғасы әлсіреген болса, қосымша кеңею қақпақшалардың толық жабылуына кедергі келтіруі мүмкін. Сондықтан бұл жерде ең дұрыс тәсіл тепе-теңдік. Ыстық ванна немесе моншадан кейін қарапайым бір әрекет жасаңыз. Балтырды шамамен 30 секунд салқын сумен шайыңыз. Бұл тамырларды қайтадан сергітеді, тарылтады және тонусын қалпына келтіруге көмектеседі. Енді көп адам мән бере бермейтін, бірақ өте үлкен әсер ететін факторға тоқталайық. Ішкі күй. Күнделікті уайым, стресс, ұзаққа созылған ішкі кернеу ағзаға тікелей әсер етеді. Мұндай кезде ағзада белгілі бір гормондар бөлінеді. Олар қан айналымына әсер етеді. Қан тамырларға көбірек қысыммен түседі, ал тамырлар онсыз да жүктемеде болады. Нәтижесінде қабырғаларға түсетін күш артады. Сонымен қатар бұлшықеттерде тұрақты кернеу пайда болады. Бірақ бұл пайдалы қозғалыс емес. Бұл қозғалыссыз қысылу күйі. Бұлшықет жиырылмайды және босаңсымайды. Ол тек қатып қалады. Мұндай жағдайда тамырлар толық жұмыс істей алмайды. Қан қозғалысы баяулайды.
Тағы бір маңызды әсер тыныс. Стресс кезінде адамдар тез және беткей тыныс алады. Кеуде ғана қозғалады, ал диафрагма белсенді жұмыс істемейді. Бұл жоғарыдан келетін сорғыш әсерді әлсіретеді. Яғни бір уақытта 3 фактор жұмыс істейді. Қан қысымы артады, бұлшық ет кернеуі күшейеді, тыныс беткейленеді. Бұл 3 әсер бір мезетте тамырларға жүктемені күшейтеді. Сондықтан үшінші жаттығу диафрагмалық тыныс алу тек физикалық емес, жүйелік әсер береді. Ол ағзаны тыныштандырады, бұлшықетті босаңсытады, қан айналымын жеңілдетеді. Енді ең маңызды сұрақ: нәтиже қашан білінеді? Егер сіз бүгін бастасаңыз, ертең бірден үлкен өзгеріс болмайды. Бірақ алғашқы белгілер тез байқала бастайды. Алғашқы 3-5 күнде кешке қарай аяқтағы ауырлық азаяды. Бұрын күн соңында пайда болатын шаршау жеңілдейді. Аяқта қорғасын сияқты салмақ сезімі әлсірей бастайды. Бұл алғашқы белгі. Себебі бұлшықет насосы іске қосылады. Қан төменде тұрып қалмай, жоғары қозғала бастайды. Бірінші және екінші аптада ісіну азаяды. Бұрын аяқ киім кешке қарай қысып тұратын болса, енді ол сезім әлсірейді. Аяқтағы көлем біртіндеп қалыпқа келе бастайды. Бұл тамыр ішіндегі қысымның төмендеу белгісі. Қан айналымы жеңілдейді, сұйықтық дұрыс бағытта қозғала бастайды. 3-ші және 4-ші аптада түнгі қолайсыз сезімдер азаяды. Балтырдағы тартылу, түнгі жайсыздықтар сирей бастайды. Себебі бұлшықет ішіндегі қан айналымы жақсарады. Қалдық заттар жиналмайды, жүйе тұрақтанады. 2 ай ішінде терідегі ұсақ тамырлар әлсірей бастайды. Олар толық жоғалмауы мүмкін, бірақ түсі бәсеңдейді, айқындылығы азаяды. Бұл тамыр ішіндегі қысымның тұрақтану белгісі. Ал кеңейіп кеткен ірі тамырлар туралы шынайы нәрсені түсіну маңызды. Егер тамыр қатты созылып кеткен болса, жаттығулар оны бұрынғы қалпына толық қайтармауы мүмкін. Бірақ бұл жаттығулардың әсері әлсіз деген сөз емес. Керісінше, олар өте маңызды 3 нәрсені жасайды. Жағдайдың нашарлауын тоқтатады. Бар тамырларға түсетін қысымды азайтады, сау тамырларды қорғайды. Бұл ең маңызды нәтиже. Себебі мәселе тек бар өзгерісте емес, оның әрі қарай күшеюінде. Ал енді ең маңызды қадам: бүгін бастаңыз. Дәл қазір тұрыңыз. 20 рет аяқтың ұшына көтерілу жасаңыз. Баяу, әр қозғалысты сезіп. Бұл бар болған шамамен 40 секунд. Бірақ осы 40 секунд ішінде сіз өз ағзаңызға нақты сигнал бересіз. Қозғалыс басталды. Кешке 2 минут жаттығу жасаңыз. Ұйықтар алдында 10 рет терең тыныс алыңыз. Барлығы 10 минуттан аспайды. Бірақ осы 10 минут сіздің ағзаңызбен дұрыс байланыс орнататын уақыт. Жылдар бойы сізге бұл жағдай өзгермейді деп айтылуы мүмкін. Бірақ ағзаңыздың ішінде бұл жүйені қолдайтын механизм бар. Оны тек іске қосу керек. Күн сайын 3 қарапайым әрекет: қозғалыс, жүктемені азайту, тыныс. Сонда қан ағымы табиғи бағытта қайта жұмыс істей бастайды.